Ассаламу алейкум, сіздерге ақсарып препарат жайлы айтып өтейін. Ақсарып, малдарға ивермек сала алмайтын кезінде шашатын спрей. Барлық малдарға қолдануға болады. Ірі қара мал, жылқы, майда малдарға, түйелерге, барлық малдарға қолдануға болады. Зияны жоқ. Мал отравление болмайды. Екі қолтығына, екі шатына, бес-бес реттен шашат, бүкіл денесіндегі кене бірге битін өлтіреді. Бір айға дейін кене бит жолатпайды. Неге екі қолтығымен екі шатына шашады? Себебі әр қолтығында, әр шатында жүні аз болады, тер жұқа болады. Терден өтеді, қанға сіңеді, бүкіл денесіне жайылады. Бір айға дейін шаққан бит кене өліп түсе береді. Сосын ақсәрі препаратын көп жерде қолдануға болады тағы да басқа. Темреткіге ақ қотыр дейміз ғой. Темреткіге именно екі күнде бір рет шашады, жұқа қып шашады. Темретке болған жеріне ғана шашады. Артық жеріне шашудың қажеті жоқ. Егер темреткі болып, кішкана бит өліп қалған жері болса, су жеріне ғана жұқа қып, екі күнде бір рет шашып қояды. Көзіне, аузына, айналасына темретті шыққан болса, қолмен жауып, сол көзіне, аузына тигізбей, айналасына жұқа қып шашып қоя береді. Екі күнде бір реттен жазылғанша шашады. Барлық ақ қотыр темретті кенесін бәрін қайтарады осы. Сосын ақсәрі препаратын тағы малдардың жатыры құрттағанда, көті құрттағанда қолдануға болады. Қойларда әсіресе көбіне жазда. Қарамалдарда, жылқыларда құрттап кеткен кезінде сол именно құйрығын көтереді да 5-6 рет, 10 рет жақсылап бір шашып қояды. Бір шашқанның өзі бір айға дейін құртын өзі өлтіреді, іштеңе тазаламайсыз. Құртын өзі өлтіреді и шыбын жолатпайды. Бір айға дейін құрттамайды бір шашып қойған жеріңіз. Ақсәрі препаратын барлық достарыңызға кеңес беріңіз, қолдансын. Крелинге қарағанда бұның зардабы жоқ. Крелин қолдансаңыз эффектісі 3-ақ күнге жетеді. Ақсәрі препаратын қолдансаңыз эффектісі 1 айға жетеді. Есімім Самат, мал бар достарыңызбен бөлісіңіздер.